Сомен ойын басталды, құрметті көрме қауым. Және Мужиков тепті. Серікжан Мужиков айып тобын тамаша орындады. Соларына ерекше назар аудару керек. Алды тастай салды. Тастай салды. Серікжан Мужиков Астана командасына әбден еңбегі сіңген қазақ ойыншыларының ішінде Еурокубоктерде ең көп ойнаған футболшылардың бірі. Астана жігіттер қазір бірден таразбасын теңестіруге тырысады. Астанов қақпаға соққы. Ой-ой-ой, Жетісу қазір жылдам гол өткізіп алды. Жаңаған айтқан 11-ші нөмірдегі Аханону қазір Астановтың жылдам пасы. Әрине, бұл жерде Аханону әдемі ашық позицияда болды. Және оны бұл жерде жауап үлгермей қалды. Қорған боп тұрған ойыншылардан араспай қалды бұл доп. Марочкин таласуда. Сомен қақпаға соққы. Және Алекс Саманович 33-ші минутта гол салды. Бірақ бұл офсайд дейді. Офсайд деп жатыр. Марочкин ойынан түсіп қалды. Иә. Астана командасының бір сұмдық бір доминациясы байқалмайды асағатта. Астанов опынға айналып өтті. Добайды. Және Астанов қазір соққы жасайды. Балтабеков тамаша пас. Және Олимп Долгопрудный Кубань холдинг және Красава деген командада ойнады. Астана командасының қарымта шабуылы. Ильхан Астанов қақпаға соққы жасады. Сәл қиыста ұрды. Өте бір қауіпті сәт болды. Ильхан Астанов қазір гол салып кету мүмкін еді. Қазақстан клубында екі рет ойнады, бірақ гол соққан жоқ. Бүгін бұрыштама өте аз. Және литвалық қорғаушы баспен ұрған екен. Жанында Камара да жүрді. Шабуылдарының бірі қазір қауіпті болуы мүмкін. Сонымен қапталға сырған пас. Бұл жақта 19-ші нөмірдегі Жұмабек бар. Қақпаға соққы жасап көруге болады. Сонымен ортаға. Және гол! Жетісу есепті алғаш жақта. Екінші таймда алаңға шыққан 2-1-де футболшы шабуыл шебінде тамаша ойнады. Бұл жігіттер кімдер? Антон Шрамченко, белорусиялық шабуылшы. Осы турнирдегі алғашқы гол салып отыр. Және Жетісу сапындағы биыл маусымдағы бұл екінші гол. Өткен ішкі чемпионатта 6 рет алаңға шығып бір мәрте гол соққан еді. Жұмабектің пасын Шрамченко тамаша аяқтады. Міне керемет, керемет дуэт. Бір минут артығымен ойналды. Және ардақ тағайын матч аяқталды. Жетісу командасы осы кездесуде тамаша ойын өткізіп 2-1 есебімен жеңді. Иә, Қайрат Нұрдәулетов жаттықтыратын команданың бүгін жеңіске лайық болғандығын айта кетейік. Енді Жетісу жігіттері бүгінгі ойыннан кейін бірінші маусымда Қазақстан чемпионатындағы ойындарын жалғастырады. 10-ші тур аясында бірінші маусым күні 21:00-де Шымкентте